Алда көретіндеріңіз бақыт бағамайдары. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Қазақстанда экспорттық несие агенттігі құрылады. Бүгінде депутаттар Еуразиялық қайта сақтандыру компаниясын құру туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасын талқылауда. Аталмыш компанияның құрылуы Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер арасындағы экспорттық-импорттық қарым-қатынастарды дамытумен айналысады. Сарапшылардың айтуынша, бұл серіктес мемлекеттердің өзара сауда-саттық және экономикалық байланыстарын кеңейтуге ықпал етеді. Агенттік 100% мемлекет қатысатын акционерлік қоғам нысанында болады. Құжаттың қабылдануы қазақстандық экспорттаушыларды мемлекеттік қолдаудың тиімділігін арттыруға және экспортқа бағытталған өндірісті ұлғайту арқылы жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Экспорттық несие агенттігі дегеніміз не? Аталған ұйым отандық экспорттаушылар үшін қандай көмек көрсетеді? Бұл туралы толығырақ сарапшыдан білсек. Экспорттық кредиттік агенттіктің бастығы міндеті экспорттаушыларға қаржылық қызметті ұсыну. Нақтысын айтқанда, елдегі сатушы компания мен елден тыс сатып алушы компания арасындағы делдал ұйым. ЭКА кредитті сақтандыру мен кепілдіктер беру арқылы бизнестің экспорттық мүмкіндігін арттырады. Бұл істе әлемдік озық тәжірибе негізге алынады. Мұндай агенттіктер дамыған елдерге экономиканың маңызды тетігі екені белгілі. Венчурлық қаржыландыруды дамыту үшін заңнамаға түзетулер әзірленеді. Бүгінгі таңда IT саласы жаһандық экономикадағы ең қарқынды дамып келе жатқан салалардың бірі. Сарапшылардың болжам бойынша, биыл әлемдік IT нарығының көлемі 4,5 триллион долларға жетеді. Осыған байланысты мемлекет басшысы цифрландыру мен отандық IT саланы дамытуға ерекше көңіл бөлуде. Ол 2026 жылға қарай IT қызметтерінің экспортын 1 миллиард долларға жеткізуді тапсырды. Бүгінде бұл салаға ірі әлемдік компаниялар мен инвесторлар тартылуда. Осы мақсатта еліміздің әр өңірде IT хабтар құрылуда. Жыл басынан бері елімізде мал саны өсіп келеді. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше 1 тамызда ірі қара малының саны 2,7% артып, 9,168 миллион басты құрады. Жылқы саны 7,7% өсіп, 4,2 миллион басқа жеткен. Қой 3,6% артып, 23 миллион басты құрады. Сондай-ақ жарты жыл ішінде отандық шаруашылықтар 666 мың тоннадан астам ет өндіріп, нарыққа ұсынған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4,6% артып. Өткен 22 жылдың қорытындысы бойынша елімізде 924,4 мың тонна ет өндірілген болатын. Сарапшылар отандық өндіріс есебінен мал шаруашылығы өнімдері мен ішкі нарықтың толық қамтамасыз етілгенін айтуда. Сондай-ақ отандық ет өнімдері шетелде де сұранысқа ие. Алтайда қазақстандық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер 11,8 мың тонна ет пен ет өнімдерін. Оның ішінде 7,5 мың тонна ірі қара және 3,6 мың тонна қой етін экспорттады. Отандық өндірістің негізгі импорттаушылары Өзбекстан, Қырғызстан, Катар, Кувейт, Біріккен Араб Әмірліктері және Сауд Арабиясы Корольдігі болып отыр. Қазақстандықтар автокөліктерін сақтандыруда белсенділік танытуда. Шілде айында белгілі болған мәлімет бойынша Қазақстанда 4,4 миллион жеңіл автокөліктер келген. Бұл көрсеткіш бір жыл бұрынғыдан 11,4% артық. Автокөлікті сақтандыру нарығы да айтарлықтай өсті. 2023 жылдың қаңтар-шілде айларында автокөлікті ерікті мүліктік сақтандыру бойынша сыйақылар көлемі рекордтық көрсеткішке жеткен. Ол өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1,2-4 есе өсіп, 63,9 миллиард теңгені құраған. Өткен жылы сыйақы көлемі небәрі 56,5 миллиард теңге болған еді. Жалпы 5 жылда сақтандыру сыйлық ақысының көлемі 5,6 есе. Ал 10 жылдықта 11,9 есе өскен. Ресейде көлік бағасы өсті. Отандық көліктер 0,7%, шетелдік көліктер 0,6% қымбаттаған. Бұл зауыттан шыққан жаңа автокөліктерге ғана қатысты. Айта кету керек, Ресейде 1 тамыздан бастап заңды тұлғалар қайта сату мақсатымен шетелден алып келген автокөліктер үшін утилизациялық алымның мөлшерлемесі едәуір көтерілді. Оның ішінде зауыттан шығу мерзімі 3 жылға дейінгі автокөліктер үшін салық мөлшері 1,7 есеге дейін артқан. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз.